Сәлеметсіздер ме балалар? Келесі сабағымызды бастаймыз. Біздің келесі сабағымыз ол да есептер шығару болады. Изопроцестерге есептер шығару деген. Изопроцестерге есептер шығару. Вот файлдан шығарамыз тағы да, да? 5-ші файл 3-ші есебін шығарамыз. 5-ші файлдың 3-ші есебі. Бесінші файлдың үшінші есебі, да? Тәк, есептің мұлай дейді, балалар. Изотермалық сығу кезінде газдың көлемі 1 дециметр кубке кеміді дейді. Газдың көлемі 1 дециметр кубке кеміді деп. Былай қарай бітіп қояйық, да? 1 дециметр кубке кеміді. Изотермалық десе, значит, Т1 мен Т2 тең дейміз. Тең дегенсіз, иә? Осы кезде қысым 20%-ға артты дейді. Қысым 20%-ға артты десе, ол бұрын 1 болатын болса, енді 1.2 болды дегенсіз ғой. Сонда P2 тең болады 1.2 P1 болады. Вот осылай жазамыз. 20%-ға артты десе. Егер 20%-ға азайды, кемеді десе, онда ол 0.8 болады дегенсіз, иә? Енді былай дейді. Егер дейді, егер көлемді 2 дециметр кубке кемісе, дейді, көлем 2 дециметр кубке кемісе, дельта V 2 дециметр кубке кемісе, дециметр кубке кемісе, қысым қанша пайызға артады, дейді, қысым қанша пайызға артады. P 2 штрихтің P 1 штрих. P1 штриха қатынас. Осын тау керек. P1 штрих дегеніміз ол біздің жаңағы алғашқы жағдайдағысы, иә? Әйтпесе екеуі екі жағдайда да P1 болып кетеді ғой, балдар. Сондықтан мен солай жаздым, иә? Енді давайте вот былай жазайық, иә? Изотермиялық процесс дейтін болса, клапейрон Менделеев теңдеуі былай болады дегеніз, иә? P1 штрих P1 штрих тең болады. P2 штрих V2 штрих болады, да? Екі штрих болады. Енді осыдан орнына қоямыз. P1 штрих B1 штрих тең болады. P2-нің орнына қоямыз 1.2 P1 штрих, да? Вот мынадар бүйтіп қою керек қой, бүйтіп, иә? B1 штрих B1 штрих азайтылған дельта B1 дельта B1 деп қояйық. Ол біз жаңағы азайт деп отырған міне, иә? 1 дециметр квадратқа азайт дегеніз. Осыдан енді мынаны күтей. Жақшан ашып, вот мысалы P1 штрих P1 штрихтар кетеді, бүйтіп, иә? Соны жақсан ашып, түрлендіріп келгенде былай шығады екен. 0.2 B1 штрих тең болады 1.2 1.2 дельта B1 шығады екен, де дельта B1. Осыдан енді B1 штрих тапсақ, біз B1 штрих тең болады ол 1.2 дельта B1 бөлесің 0.2-ге, да? Тең болады дельта B1-дің орнына қоямыз 1-ді, да? 1.2, 1.2, 0.2-ге бөлсең, то есть 6 шығады, да? 6 дециметр куб. 6 дециметр куб дегенсіз. Енді келесін жазамыз. Вот, келесінші екінші жағдайда. Иә, екінші жағдайда 2 штрих қой. 2 штрих. P2 2 штрих бөлесің P1 2 штрихқа. Тең болады ол немеге? B1 2 штрих, B1 2 штрих, бөлесің, B2, B2 2 штрихқа тең болады. Бұл қайдан келді дегенде, бұл мынадан келіп тұр ғой, балалар, иә? Бұл мынадан келіп тұр. P1 P1 2 штрих, B1 2 штрих тең болады P
bir bir iştirik, bu bir bir iştirik. Bu jana klopiro mendeleyip tengdeyden çıkıp odur o izotermiyalık prosestegi tılar teng bolgandan olar kıskarıp kalat. Sodan anday katnaş jazuğa kerek. Bizge misal tap dep oturgan p2 2 iştiriktin p1 2 iştirikka katnas, 2 iştirikka katnas tabu kerek bizge. No en ne isteyimiz balalar? Endi orundarına koyamız anan da p1-ді баштыққа п дегендердің орнына былай қоюға болады. Бізде p1 2 штрихын b1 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 2 штрих b1 2 штрих ол бізде тең b1 1 штрихқа қойылды. Тең ол, да? Біздің просто обозначениеміз не очень красиво получается, я? Сондықтан қалай істеу керек ары қарай? p 2 2 штрих бөлеміз p1 2 штрих. Енді мынадардың орнына қоямыз жаңағы, иә? Біреуінің орнына нешені қоямыз? 6-ны қоямыз. Біреуі 2 мм дециметрге кубке азайт десе, оның орнына 6 - 2-ні қоямыз. Тең болады. 4 болады. 6-ны 4-ке бөлсең 1.5 шығады, да? 1.5 шығады қатынасы. Осыдан p 2 2 штрих тең болады 1.5 p 1 2 штрих қан. Қалай сөйлетуге болады? 50%-ға артады деңіз. Я, 50%-ға артады. Қысым 50%-ға артады. 50%-ға артады. Бұда сондай күрделілік жоқ, просто мен жек, как жаңылықташ құсап кетті, бұлай қарай, бұлай қарай. Я, сондықтан бап тұр, мен уақыт байқап атырым болды. Да, келесі есебімізді шығайық, келесі есеп. Келесі есебіміз, балалар, біздің е. 5-ші файлдың 5-ші есебі. 5-ші файлдағы 5-ші есеп. Вот есептің мәтінін оқиым да. Газды сыққан кезде оның көлемі 8 литрден 5 литрге дейін азайып дейді. Көлемі 8 литрден 5 литрге дейін азайған. То есть алғашқы көлемі 8 литр, соңғы көлемі 5 литрге дейін азайған дейді. Азайып дейді. Қысымы азайып, қысымы 60 килопаскалға өсті дейді. То есть өсті десе p2 тең болады p1 қосылған дельта p деп қояйын. Не? Дельта p деп қоям, дельта p 60 болады деген сөз. Я, дельта p менде 60 килопаскал болады. Табу керек бізге немен тап дейді. P1 табу керек. Алғаш қысым табу керек. Бізде бит тұрған мен сыққан кезде егер процесс изотермиялық болса дейді. То есть бізде T1 мен T2 тең дейміз. T1 мен T2 тең дейміз, я? Енді сөйлейміз. Клапейрон мен Менделеев теңдеуін жазамыз бізде. Клапейрон теңдеуін жазамыз. P1 B1 бөлесің T1 тең болады P2 B2 бөлесің T2. T1 мен T2 тең екеуі былай қарай қысқартып тастаймыз, иә? Енді жазамыз p1 p1 b1-дің орнына қоямыз 8-ді қоямыз сразу қояйын да литрмен тұра берсін өйткені екі жағында да литр бар дегеніз p2 дегеніміз нешеге тең бұл p2-ң ол p1 қосылған 60 килопаскалмен шығады жауабы оны айналдырмай ақ қояйын b2-міз нешеге тең 5-ке тең ну 8 p1 мына жағында 5 p1 қосылған 300 болады, иә? Мына былай қарай шығады, былай шығады, p1 100 шығады, 100 шығады ғой мына жерде. Не p1 тең 100 килопаскал шығады екен. Вот осындай есеп екен, иә? Так, ендігіміз балдар 5-ші файлдың 7-ші есебі дейді. 5-ші файлдың 7-ші есебі.
5-nji faýldyň 7-nji esebi. Esepdiň berilgende bulay deýdi. 7-nji esep. Porşyndy silindirdiň biýikdiginiň 3-tden 1-ine bayaw jyldamdyk bilen tömen düşürse, silindirdegi gazdyň kysymy kalay özgöredi. Bar jok osunda. Eň alymyň bot vertikal sızyk baýak ýemini jerde. Nau silindir. Eki jagdaý emes sam silindirdi. Birinci porşyn men jerde turganda. Porşyn men jerde turdy. Odan keyin onun 3-tden 1-inde indin tömen garay tüsürdi deydi goy tömen garay tüsürdi. Nau algaşynda men jerde turganda. Odan keyin 3-tden 1 degen gide de mana mayga tüskön. Mına eki araga çıktık. Bul jañaga nemine ketin? H bölüngön 3. 3-tden 1-ine tüskön deydi. Mına jağı jalpısı H bolsa mına mine. Mine jerdegimiz H da bulay qaray. Mine jerdegimiz H. Mine jerinde енді мынау сонда газ менеджерде тұрғай бейтіп, да? Енді ол төмен қарай сызықты ғой. 3-тен 1-і төмен түсті деген сұрына жақ, 3-тен 2-сі қалды деген сұрға. Мына газ сығылды, биіктік бұл кезде ол 3-тен 2 бөлігі, е? Мына жерде H 3-тен 2 бөлігі. 2, 3. 3-тен 2 бөлігі сығылды деген сұрға. Porşmen silindirdin ol canağa radiusler bir dey, toysta onun kültürünün kıymasına o da hani es özgürmeydi diyorsun ya. Yani bana da söz var misal, bayağı kozgaldı dedi. Bir porşun da akırın bayağı kozgaldı dediğin söz, o gözde onun temperaturası özgürmeydi diyorsun. Toysta temperaturu özgürmeydi bulsa, bu nemini buladı onda? İzotermiyalık proses koy, tıyık. Onda bizde canağa pabır, köbetilgen pabır, ten buladı p2, köbetilgen p2 buladı, ne? Бизде кысым калай өзгөрөт сон тап деп турган. P2-нин P1-ге катнасын табу керек бизге. P2-нин P1-ге катнасын табу керек. Калай өзгөрөт? Так, көлөм дегенimiz немене? Көлөм дегенimiz ауданды бийиктикке көбөйткөнгө тең го. Сонда P1 P1 дегенimiz ол немене болот? P1 тең болот ол S көбөйтүлгөн H болот. Тең S көбөйтүлгөн H болот. Mine jerde P2 B2 degenimiz ol S köbeytilgen mına H bolat 2H bölüngön 3 bolat da 2H bölüngön 3 bolat. Mına endi ostan S'ler ketet H'lar ketet da mine jerde sonda P1 teng bolady P2 köbeytilgen 2 bölösün 3 bolat deňiz ýa. Bölüngön. Енді достан P2-нің P1-ге қатынасын табайық. P2-нің P1-ге қатынастыратын болсақ, ол немене болады? P2-нің P1-ге қатынастыратын болсақ, бізге немен тап дейді? P2-ні табу керек. Е, дұрыс жаздым ба мен? 3-тен 2-сі кішірейіп отыр ғой, қысым көбею керек, е? Кішірейіп отыр. P2-нің P1-ге қатынасы. Мына 3 бөлінген 2 болады. Я, астына былай қарай түседі ғой. Немесе ол 1.5 болады, я? 1.5. Мына былай қарай көбейтіледі ғой, 3. Мына былай қарай көбейтіледі, 2. Так, значит, бұл жерде P2 тең болады неменеге? 1.5 P1 болады. Немесе қысым қайтеді екен? Қысым 50%-ға артады. Қысым 50%-ға артады. Артады. Көрініп тұр ғой, поршын бүйтіп төмен қарай сыққанда сығылады, көлемі кішірейеді, қысымы артады ғой. Е? Ол түсінікті, е, балалар. Мына келесі есебіміз көрейік. Так, келесіміз мынау 7-ші болды, 6-шы бет. 7-ші бетте. О, 7-ші бетте мына қызық есеп бар екен да. 5-ші. P
файлдын 15-чи эсеби. 5-чи файлдын 15-чи эсеби. Бизде бир ISO процесстин графиги берилген. Вот графикти айттык го багын, я? Вот графиги берилген. Мына жагында кысым, мына жагында стестин көлөм да, кысым көлөм. Мына жагы кысым, мына жагы көлөм. Мына жерде бир нүктөдө Bir yerde bir nükte var mı? Bir yerde ol P0 bulat deydi. Mina nüktenin kısmı P0, kölümü bu 0 bulat. Odan gen kilise bir nükte var deydi bir yerde. Ol yerdeki kısım 3 P0. 3 P0. Ol yerdeki kölüm tozı 3 P0. 3 P0. Mina 3 Bu 0. Sosun gibi proses bulay jürülgün bitip mine. Tosu zamkınutu kuru kagı. Bulay gıray ya. Mine jerdegi nükte 1, mine jerdegi nükte 2, mine jerdegi nükte 3. Proses mine jerde bastalgan, mine jerde ya. Bu jerde odan gen 2'ge gelgen, odan gen kaytıp 3'ge bargan, odan kaytıp bitip 1'ge gelgen ya. Bizde bitip aytıp T1 120 gradis bolsa deyip ot. T1 bizde 120 градус bolsa T2'ni tabu kerek i T3'ni tabu kerek. Вот осында интересный есеп, да? Но әр бір нүкте үшін клапейронның теңдеуін жазамыз. Клапейрон. Вот мына нүктенік, иә? Мына нүктені жазамыз. Бұл да бізде былай болу керек қой міне. P1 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 бөлесің T1-ге Тең болады P2, B2, T2, да? Енді осын орнына жазамыз. P1 нешеге тең бізде? P1. P1, P0-ға тең, да? Графиктен байқасың ғой міне. 1 деген нүкте мынау, міне оның қысымы P0, да? Ал B1 дегеніміз 3, B0-ға тең, да? 3, B0-ға тең. Бөлеміз. T1 нешеге тең? T1 120-ға тең. Тең P2 нешеге тең? P2 міне 2 деген нүктенің P2 P2 ғой бізде иә бала. P2 тоже P0-ға тең ғой. P0. Ал B2 нешеге тең? B2 тоже P0-ға тең, да? P2 тоже P0-ға тең. T2-ні табу керек. T2. Мынаның бәрі қысқарады иә былай қарай. Бәрі қысқарады. T2 дегеніміз 40 болады ғой деймін, T2 бұл жерде 40 болады, иә. T2 тең болады нешеге? 120-ны 3-ке бөлесің, 120 бөлесің 3-ке тең ол 40. 40 өлшем бірлігі кельвин екен балалар, мына градус Цельсия емес, кельвин. Өйткені абсолют температура кельвин болады. Kelvin деген өлшем 40 kelvin болады. T2-ні таптық. Енді T3-ті табу керек, иә. T3-ті табу үшін қайтеміз бұда. T3 принципе балдар бұл бір изотерманың бойында жатыр ғой мына изотерманың. T1 неше болса, T3-ті соған тең болу керек, 120 шығу керек. Қазір көреміз. Енді біз оны былай қарай табамыз, иә. Сонда жазамыз, қалай жазамыз? P2 B2 P2 B2 бөлесің T2-ге тең P3, B3, бөлесің T3-ке, да? Вот орнына қоямын. P2 нешеге тең? P2 дегеніміз P0-ға тең. B2 дегеніміз B2, B0-ға тең. T2 дегеніміз бізде 40 кельвинге тең, жаңа жаздық. P3 дегеніміз неме? 3, B0-ға тең. B3 B3 дегеніміз ол. Міне 3-ші нүктесінің B0-ға тең. T3 табуымыз керек, да? Қайтеді, мынадар кетеді ғой бүйтіп міне. Енді осыдан бүйтіп есептейтін болсаң, T3 тең 40 көбейтілген 3 болады. То есть T3-ің бұл жерде 40 көбейтілген 3 тең 120 кельвин болады. Бұл жаңағымыз дәлелденді, иә? Бұл есеп шықты енді, иә балалар. Енді
Үйге не істейміз деген сұрақ бар. Үйге Үйге осы пайлдан бесінші пайлдың 4, 6, 9-ci əsəblərini çıxarın. 4, 6, 9-ci əsəblərini çıxarın. Əsəblərini çıxarın. Ot olsun da yəkən balınlar, ya? Ot olsun, mən bizim bu sabahımız bitti. Nəzərlərinə rəhmət, sağ olunlar, balınlar.